Шымкенттегі оңтүстік индустриалды аймағында теңдесі жоқ бірегей өнім полипропилен парақтары шығарылады. Одан әртүрлі сұйықтарды сақтауға арналған үлкен көлемді цистерналар, бассейндер мен аквапарктердегі сырғанақтар жасалады. Пластикалық бұйымдар шығаратын үлкен зауыт туралы әріптесім Айдана Қуанышқызы тарқатады. Юг регион пласт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бизнестің жол картасы 2020 және индустрияландыру картасы бағдарламасының аясында қолға алынған. Негізі 2011 жылы қаланып, бүгінде қарқынды жұмыс істеп келеді. Алғашқы өнімін 2013 жылы шығарған. Жылдық қуаттылығы 64 000 шаршы метр. Өндіріс ошағындағы техникалардың барлығы шетелдік, арнайы тапсырыспен Қытайдан әкелінген. Бір қуанарлығы кәсіпорындағы қондырғыларда жергілікті халық еңбек етеді. Барлығы заманауи құрылғылардың тілін жетік меңгеріп алған. Қазіргі таңда зауытта 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Біздің жоспарларымыз осы алдағы 2-3 жылда осы зауытты кеңейту. Кеңейту жоспарының ішінде бізде жаңа инновационный зат біз іздестірудеміз. Қазіргі таңда пластикке қатысты қандай жаңа зат бар, оның барлығын біз мониторить етіп, бүкіл интернетті қарап, халықаралық жәрмеңкелерге қатысып көріп жатырмыз. 3-4 жақсы өзіміздің пландар бар. 2023-2024 жылдарға пландап жатырмыз. Айтып өтейік, тауарға сұраныс көбінесе шет мемлекеттерден түседі. Оның ішінде Өзбекстан, Қырғызстан мен Ресей елдері бар. Ал өзіміздің өңірлерден Павлодар, Маңғыстау қалаларын пластикалық өнімдермен қамтамасыз етіп отыр. Зауыт басшысы алдағы уақытта жылдық қуаттылығын арттырып, жұмыс күшін көбейтуді көздеп отыр. Мен осы жерде жұмыс жасап жатқаныма 2 жылдай болды. Должностым мастер болып саналады. Бұл жердегі станок аппараттардың бәрі заманауи үйге сай орнатылған. Жұмыс өзіме ұнайды. Аса қатты бейті ауыр жұмыс емес. Сосын мына вакцина жайлы келетін болсақ, мына еліміздегі індетке байланысты өзім 2 етап вакцинаны да салдырдым. Қазір денсаулығым жақсы, ішім ауырмайды, неғылмайды. И жанымдағы әріптестеріме де кеңес беремін 2 етап вакцинаны да салдыруға. Мекеме басшысының айтуынша, пластикалық цистерналар тиімді. Өйткені металдан айырмашылығы олар тексеруді қажет етпейді, тот баспайды және қолайсыздықтар әкелмейді. Зауыт өз өнімдеріне 50 жылдық кепілдік береді. Сондай-ақ өнімнің пластикалық болғанына қарамастан өндірістің табиғатқа зияны жоқ көрінеді. Себебі компания шикізатты ақылмен пайдаланады және өндіріс қалдық қалдырмайды. Айдана Қуанышқызы, Балнұр Жұмаділлә, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.